Ой, сен бар ғой, Айсара, кәдімгідей қатты кірісіп кетіпсің, е? Ой, маған айттың ба? Болды, мен істеймін ғой. Саған бар ғой, андай не дейтін еді, сайлау алды, андай бағдарламалар болады ғой. Солат жүргізу керек. Ой, сен бағырың бар ғой, кәдімгідей деп сөйлеп тұрған кезде таң қалдым мен бар ғой. Да? Күшті, иә, күшті бүйтіп. Әл осындай. Әй, мен ондайды өлтіремін ғой. Баяғыда училищеде мен активистка болдым ғой. Бағана көрдің ба? Кәрісі бар, жасы бар. Аузыма қарап ашылып, сеніп тұр ғой, бәрі сеніп тұр ғой. Ұйытып тұрсың ғой. Дұрыс, елді. Сөйтіп жасауымыз керек та. Күшті. Сен маған тапсырсаңшы ондай істердің бәрін, жүкау. Е, сен бар деп жүрмін ғой. Сосын не қылдың? Мен Қылыштың әңгімесін айттың ба күйеуіңе? Айттым. Не дейді? Сонымен айналысып жатыр ғой күніге. Иә. Әй, байқашы, мен алдандым болып, мүсәпір болып қалмайын аяғында. Айсара, не болды? Сонда сен маған сенбейсің ба? Енді қайдан білемін мен де құрсын. Е, айтпақшы, менің қайным бар ғой, сенің қызың туралы көп айтып жүр. Шынымен құда боламыз ғой деймін осы екеуміз, а? Е, оларды қоя тұр. Құдай жазса, болармыз. Бірақ әлі Самат әлі оқиды. Қарашаш енді оқиды. Неме күн көреді олар? Ақшалары жоқ. Қайда барып күн көреді? Әлі жас қой оның үстіне. Кішкене қоя тұрсын. Ойбай, неме күн көреді дегеніңіз? Ай, біз отырған жоқпыз ба? Көмектесеміз ғой. Әй, сен бір бересің, екі бересің, сосын айналайындар, давай табыңдар дейсің ғой. Қой, керек емес. Одан да бар ғой, маған басты мәселе мынау Қылыштың ісі болып тұр. Қылыш әкім болу керек бірінші. Сосын құда боламыз. Оның да дұрыс бірақ, е? Дұрыс. Әй, өзіңе де авторитет қой. Әкімнің қызын алдық деп айтасың. Ал мен ана әкімнің інісімен құда болдым деп айтамын. Асықпайықшы. Әй, вообще екі жасты үйлендіруге асықпайық. Немене олар? Иә, сөйтейікші, немене асығамыз? Немене асығады үйленуге? Бірінші аяқтан тұрсын кішкене. Иә. Не ол? Тауық махаббат әшейін олардың. Соны айтамын. Мыналарың күшті екен, е?